Құрметті Таңшолпанның көрермендері, баршаларыңызға тағы да қайырлы таң дейміз. Біз бағдарламамызды арға рай спорт тақырыбымен жалғастырамыз. Әр бейсенбіде біздің бағдарламаны көріп жүргендер, көрермендер барлығы түсінеді. Бізде Абылай Ғаділжанұлы спортқа шолу айдарын жалғастырады. Мен Абылайға кезек беремін. Рахмет жалын, қайырлы таң. Құмбатты телекөрермендер, құмбатты әріптестер, әсіресе жалын, бүгін кеше алдыңғы күндері Чемпиондар Лигасы басталды. Құмбатты телекөрермендер, біздерді осы аптада кәрі құрлықтың ең басты турнирі басталған болатын Еуропа футбол тойын тойлап жатыр жалын. Олай болса, талай көрерменді теледидар алдына телмірткен доп додасына мен шолу жасап көрген едім. Алдыңғы ойындарға бір шолу өтсек. А тобындағы ойындарда сенсация бола қоймады. Францияға қонаққа барған Атлетико Мадрид жергілікті Монако командасын 1-2 есебімен ұтып, маңызды 3 ұпайын иеленді. Бірінші таймдақ бұл кездесудің тағдыры шешілгендей болды. Есепті алаң иелері сапындағы ойыншы Грансир ашқан мен матчтың 30-шы минутында испаниялық шабуылшы Диего Коста таразы басын теңестірді. Алғашқы тайм аяқталар тұста Атлетиконың уругвайлық қорғаушысы Хименес ойын тағдырын шешіп кетті. А тобындағы келесі жоп бельгиялық Брюгге немістің Дортмундын қабылдады. Алаң иелері бұл матчта жеңіске жету үшін барын салған мен Чемпиондар Лигасында біраз тәжірибеге қаныққан германиялық клуб бір гол айырмасымен жеңіске жетті. Соғылған жалғыз гол Кристиан Пулишичке тиесілі. Бұл тобына тоқталайық. Каталондық Барселона өз алаңында Голландияның PSV командасын қабылдады. Нәтиже көпшілік күткендей 4-0. Хет-трик жасаған Лионель Месси матч қаһарманы атанса, 4-ші голды франциялық жас ойыншы Усман Дембеле соқты. Келесі ойын Чемпиондар Лигасында көптен көрінбей кеткен миландық Интер мен Англияның Тоттенхэм арасында өтті. Бұл турнирмен сағына көріскен италиялық команда жанкүйерлерін қуанту үшін барын салды. Есепті бірінші болып Тоттенхэм ойыншысы Эриксон ашқанмен ойынның 85-ші минутында Интер шабуылшысы Икарди мен 92-ші минутта командаласы Висино миландық клубқа жеңіс әкелді. Қорытынды есеп 2-1. С тобында өнер көрсеткен Ливерпуль мен Пари Сен-Жермен осы турдағы ең тартысты ойын өткізді. Кездесудің алғашқы бөлігінде 2-0 есебімен алда келе жатқан англиялық команда алаңда басымдық танытып жеңістен үмітті екенін көрсетті. Дегенмен 40-шы минутта франциялық клуб қорғаушысы Томас Меньо мен 83-ші минутта Килиан Мбаппенің соққан голдарының арқасында матч тең есеппен аяқталатындай көрінді. Франциялықтардың қуанышы көпке ұзамады. Негізгі уақыт аяқталар тұста Ливерпульдің бразилиялық шабуылшысы Роберто Фирмино доп соғып матч қаһарманы атанды. Ал келесі жұптың ойына сербиялық Цервена Звезда мен италиялық Наполи арасында өтті. Ойын тартысты өткенмен жеңімпазды анықтай алмады. Нәтижесінде командалар 0-0 есебімен тең тарқасты. Бірінші тур артта қалды Чемпиондар Лигасының. Ливерпуль мен Пари Сен-Жермен арасындағы тартысты матч. Мессидің хет-трегі мен миландық Интердің триумфты оралуы шолудан көрдік. Енді кеше түнде де, бүгін түнде де қалған матчтар өтті. Әсіресе Шахтер мен Хафенхайм арасындағы ойын. Сізіп айтсам, 2-2 есебімен аяқталыпты. Аякс 3-0. Манчестер Сити, Лион 1-2 жалын. Лион жеңіске жетіпті. Күтпеген жерде. Бұл күтпеген жағдай. Виктория мен ЦСКА 2-2, Реал Рома 3-0, Бенфика Бавария 0-2, Валенсия Ювентус 0-2, және Янг Бойз Манчестер Юнайтед 0-3. Бұл енді күткен есеп барлығымыз. Енді осы орайда қымбатты телекөрермендер, біздің студиямызға келген қонағымыз бар. Біз ол кісімен бүгінгі өтетін Еуропа Лигасының топтық кезең матчтарына тоқталатын боламыз. Студия қонағымен танысып болыңыздар. Белгілі спорт сарапшысы, комментатор Амангелді Сейітхан. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Енді түнде осы талай адамның ұйқысын ұрлап, көрерменді теледидар алдына телмірткен деп айтып жатырмыз ғой, Чемпиондар Лигасы басталды. Өзіңіз кімге жанкүйерсіз? Қандай ой бар өткен матчтар туралы? Мен ешкімге жанкүйер емеспін. Себебі мамандық оған мүмкіндік бермейді. Біз бәріне бейтараппыз. Бейтараппыз. Енді бүгін бұйырса Астана еурокубоктық жорығындағы жорығын бастайды еурокубоктық бәсекедегі. Енді бүгін Астана Азулла, Динамо Киев командасын қабылдайды. Қымбатты телекөрермендер, 23:00-де
Қазспорт телеарнасынан көре аламыз. Осы ойын туралы пікіріңізді біле кетсек, жалпы Астананың қарқыны туралы барлығын айтсақ. Енді Астана туралы көп айтуға болады. Мысалы үшін, былтыр Астана мен биыл Астана. Былтыр Станимир Стойловтың әгі қолға үйретілген командасы болатын, соның Аш Салаханда Жұмса Жұдырығында болды. Ол жақсы да, өйткені бір кісін тыңдайды ғой. Бәрі бет-бетіне бұтырамайды. Сосын Стойлов ұлттық құрамаға кеткеннен кейін Филипчик деген осы украиналық маманды алып келді. Бірақ Григоржен қазір қайда екенін өзінен басқа ешкім білмейді, бір алла біледі. Айту, мен кеттім деді де кетті. Не үшін енді ол жағы түсініксіз, мүмкін түсінікті. Қазір Бабаян жаттықтырып жүр, бірақ енді Бабаян жаттықтырушы дегенге мен өзім көп сенбеймін, себебі ол өзі аудармашы болған жігіт, аяқ астынан енді аяқ доптың жаттықтырушысы болып кетуі енді қиындау дүние. Москаленко деген мықты маман жүр сол жерде. Кезінде мынау Шахтер Болатты көтерген, Қайсарға барып жәрдемдескен Сұлтан Әбілді Әйбекеуі Қайсарды әбедемі команда қылып жоғыртып қалып шықты. Сол Москаленко мүмкін биліктің біраз жаттығу процесіндегі сонда шығар деп өзім топшылаймын. Ары қарай әрине Станимир Стойловтың да ақылы көрініп тұрады. Иә, осы орайда Стойловты бұрынғы Стойловтың командасына мүлдем ұқсамайды деп жатырық. Не айтасың? Ұқсамағанда қалай? Мысалы үшін Филипчук көбіне шабуылға иек артатын команда жасақтады. Бұрын мысалы үшін Стойловтың кезінде қандай еді? Олар қорғанысты мықшегедей мықтайды. Ортадағы негізгі қара күшке Иван Маевский сияқты ойыншыларға Сержан Мұжықовтар. Содан кейін ең оның кереметі екі қанаттан лау етеді. Мысалы үшін Тувумаси Патрик деген жігіт болды. Сол оң қанаттан ойқастап шықса, сол жақта Шамко деген бір жігіт бар. Сол кісінің шабуылды шерлететін кезі болады. Болса да өзі. Бізде Амангелдаға шағын ғана үзіліс, шағын ғана жарнама, құрметті көрермендер, содан соң әрмен қарай жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге тағы да қайырлы таң. Эфирде спорт айдары. Амангелді Сейітхан ағамызбен әңгімемізді жалғастырамыз. Амангелді аға, біздің команда мойындау керек. Еурокубоктағы өзінің белгілі бір деңгейдегі дәрежесі бар команда. Оны мойындау керек. Біздің жалпы қарсылас командалардың бізден қорқатын тұстары жоқ емес. Оны мойындау керек. Динамо Киевтің Астанаға қандай тактика қолдануы мүмкін? Динамо Киев осы ойында. Қандай бұл жерде қорқынышты біздің алаң ғой. Біздің Астана аренадағы жасанды төсеніш. Соған ешкім дұрыстап ойнай алмады ау деймін. Атлетикада келді, бейшаралар кетті. Вильярреал жақсы ойнады. Вильярреал ғана соны зерттеген сияқты, қалған ешқайсысы қолынан келмей жатыр. Енді Киевтің Динамосында қазір бір тығырықта тұрған тұсы бар. Ұлттық біріншілікте де мынау Черноморецтен ұта алмай жатыр. Тағысын тағылармен сол баяғыдай әлгі жабырып тастайтын ойын жоқ. Өйткені көбіне жастар келді ғой. Мысалы үшін қазір мынау кезінде осы Лабановский командасын ойнаған Хацкевич бас бапкер. Бұл өзі мықты ойыншы болатын. Жартылай қорғанысты Белькевич, Хацкевичтің заманы тұрды. Ана Ребров Шевченконың түсінді. Міне қазір сол бапкер, бірақ баяғы Киев Динамосының қарқыны жоқ. Гармаш сияқты ескі өздері жүр, бірақ Сидар Шеу бар, басқасы бар, Бойкосы бар. Оны бір қолдап кететіндей халықаралық көрсетілімі жоқ. Енді Украина жағдайы белгілі ғой. Шеттен футболшы келуі қиындау, сосын суркистердің де дәурен өтіп бара жатқан сияқты ағайында. Өздерінен шыққан талантты жастарда тарап кетті ғой негізі. Андрей Ярмоленко сияқты ойыншылар Англияда жүр қазір деген сияқты. Енді олар тарайды ғой. Алға сүйрейтін ешкім жоқ сияқты оларда. Сондықтан да. Бірақ оларда жігер басымды. Мысалы үшін кезінде Киевтің Динамосын баптаған Валерий Лавановский бірінші дене күшіне, дене бітіміне, оның әлеуетіне физикалық тұрғыда мән беретін. Сол үрдіс Киевтің Динамосында күніме кешін сақталған күші көп футболшылар. Техникасы толыса жататын, бірақ күші көп футболшыларға олар үнемі сенім артады. Енді қорғанысы қазір дұрысталып көрсетір Киевтің. Енді осы орайда өзіміздің Астана командасына ойыссақ, бір емес, екі емес жиі байқаймыз. Бахтияр Зайнутдинов сияқты жас таланттарға сенім артпайтын сияқты біздің Астана. Қалай ойлайсыз? Бірақ алаңға шығарса, 3-4 минутқа болса да шығарса, нәтижелі ойын көрсетеді. Енді Зайнутдинов әрине бірсыпыра ойыншыларға қарағанда жақсылау, бірақ дәл қазір оның үлкен жүкті алып кететініне енді өз басым күмәнмен қарайын, себебі әлі жас қой. Біз кімге сенуіміз керек? Қай ойыншыға ойынды құруымыз керек сіздің ойыңызша? Бұл жерде көрдіңіз бе? Бұл жерде негізгі күш Иван Маевскийге түседі. Ортадағы ойыншы сол. Одан кейін Серікжанның көп күтуге болады. Серікжанның жылпос екендігі, екі үш ойыншының арасына сытылып шығатыны, содан кейін анау дәл пас беретіні маған ұнайды. Бірақ осы біздің елдің жанкүйерлері сол Серікжанды ұнатпай ма, ылғи соны сынайды да жатады, сосын Маевскийді сынайды. Ал енді шын мәнінде
бүгінгі Астананы ұстап тұрғана, тіреп тұрады дейме қазақ, сол екеуі. Енді Антонио Рукавина деген далды, бұл да мұқты ойыншы екен көрсетіп тұр. Әрине қақпашы Ерич, Шамко, Аничич, осылар біздің қазіргі, Ласло Клайнс Хайслер бар, ол да кішкене бір жамы ұстап тұрады. Осы орайда, иә, легионерлер туралы сұрайықшы, кімге көңіліңіз толады, кімге толмайды? Рукавина Ерич, Ерич. Енді Еричті біреулер Қазақстанның азаматы деп жасапты. Серп қой. Ол енді сол бәрібір мен үшін ол сырттан келген ойыншы. Еричтің нағашын білмейміз, туыс туғандарын білмейміз, сондықтан ол енді сондай болды. Міне негізгі мықты ойыншылар сол Рукавина, Ерич, Аничич, Маевский төртеу. Қалғандарын танымайын, бірдеме келді, яңғы деймі, анау Армениде жүргендерді алып келді. Қабананға қайтып келді. Бұл бізге пайдасы болатын ойыншы деп ойлайсыз ба? Қабананғадан зорға құтылды бет. Меніңше, керінше, Қабананға бізге көп көмектесіп жүрген кезде кеткен сияқты ол. Жоқ, Қабананға деген... Фумаси, Фокси, Кечевамалардың кезінде біраз көмегі болған, енді қазір оны аяқтайтын, ойында аяқтайтын нүкте болады ешкім жоқ. Кішкене бір әгі бір жолы болғы жігіттер болады ғой, сол бірер маусым Қабананғаның жолы болды. Айтпесе, ең бірінші келгенде мен танымай қалған бұл... Вильярреалға салған әдемі голын ұмытпаңыз. Әгі мына Палка деген биатлоншы болды. Соңғы орыста мақал бар ғой, Палка да бірлет атылады деген. Сол сияқты Палка да бірлет чемпион болған, ол бола береді ол әдемі голдар. Жалпы командаға қандай креатив керек? Мысалы 2008 жылы Ресейге әлем чемпионатында қола медаль алып берген Уз Хейдинг сияқты мамандар керек пе бізге? Мамандар бар ғой бізде. Бізді өзі шетел маманынан сүрініп жүр алмайсың. Өзі ауылда да бір команда ашсай, бір шетелден командаға сол бапкер әкелетін шығар, қалған бәрін әкеп болдық. Бірінші лигада да толып жүр, бірақ паспорттары бір түрлі көп. Мынау жоғары топта отандық бапкерлер саусақпен санайын десең, бір қолдың саусағы бітік болады деген сияқты. Сол тұрғыда алғанда біз шетелден әкеп болдық. Енді біз басқа нәрсені істеуіміз керек. Бірінші стадион. Бізде стадион жоқ. Екінші, біздің жігіттерге деген сенім жоқ. Мынау Стаиловта қазір енді ұғып атқан шығар. Кез келген командада негізгі ойыншылар шетелден келгендер. Мысал үшін, олар кімдер? Олар шабуылшылар бізге қажет. Олар орталық қорғаушылар. Олар ортада ойыншылар. Үйлестіруші, плеймейкер дейміз бе? Бұның бар шетелден шығып жатыр. Ал енді отандық футбол дамытқымыз келсе, біз өзімізге және айтып отырсың бактиер деп. Сол бактиерларға біз керек беруіміз керек. Шыңдалсын, өссін, дамысын деген сияқты. Ал Астана енді әрине биыл былтырға мүлде ұқсамайды. Себебі енді анандай бір бапкерлік өзгеріс болды дедік. Ол өзіне таныс ойыншылар жинағандай болды. Бірақ одан дым шықпады енді. Қысқасы айтқанда. Рукавинадан басқасы әбден маусым қызып тұрған кезде кетті де қалды дейсіз. Жоқ, енді ол кетуінде де бір үлкен себеп бар ғой. Ластарын бәрі біліп отыр оны. Неге екен? Анау әгі баяғыда осы Ақмола облысына қатысты бір мақал шыққан. Е, арқада қыс жылы болса, арқа рауып несі бар деп. Енді ол жылы жерден Григорчук кете ме? Бірден болған ғой енді ол. Салқын дейтіндей. Енді бүгінгі ойында не күтеміз? Қандай тактика, қандай... Енді қарсы шабуылда ойнайтынымыз ол ұғынықты нәрсе. Бірақ сонда да бір жорамалдап көрсек ойын тактикасы. Жорамалдағанда енді Динамо қалай ойнайды соған байланысты. Біз енді бір керемет бір басымдылық байқатамыз, не болмаса ойынымыздың қолын ұстаймыз деген ой жоқ. Мына жерде тағы бір факторды айтуымыз керек. Астана маусымға ерте дайындалды. Ол ақпан айында осы биыл бабында болды. Өйткені осы Еуропа лигасының плей-офф бәсекесіне жолдамалы бірді. Сондықтан да Бенфиканы өтемізде қалдымайды, өз Стаилов кететін біліп тұрды ма, бұларды қинап жіберді қыс кезінде. Қазір енді бәрі бұлардың шәрше бәрең жүр. Енді өткенде Қайсарға қарсы шығарған жоқ, көптеген Маевскийді басқасын. Мүмкін солар кішкене тұрған шығар. Бірақ ол да бәрі организм дейді ғой, ол ағзаны алдай алмайсыз. Өйткені олар шаршаған кез. Бұл жерде бір ғана әгі сәттілік дейме, сол сәттіліктің жалынан ұстасақ қана тең ойынға таман барамыз, енді жеңу деген. Жалпы Еуропа лигасының топтық лигасынан шығаламыз деп ойлайсыз ба, Абылай? Мен одан да кішкене глобалды түрде қойсам осы сұрақты. Жалпы біз Еурокубокта жеңіске жетуіміз, жалпы кубокты иелену жай ғана арман ба, әлде мүмкін бе, қалай ойлайсыз? Енді кубокты иелене алмайтынымыз енді бәрімізге белгілі ғой. Бірақ осы топтан шығу мүмкіндігі бар. Ол неге дейсіз ғой? Өйткені біздің әгі көмекке келетін жасанды адамымыз бар.
келген жұрттың бәрі түс алып, емлі, о, құлған байды, осы алаңға келсе, осы Вильярадан басқа доп қойған команда өз басым көрген жоқ. Келет, әйті бір-біріне сүрінет, орта жолдайды, тайғанақтайды, қақпаның маңында... Жарқат алғапы өте көп бұл жерде негізі. Жоқ, ондай емес. Бір сондай бір аурасы бір, е. Солтан, сол сенің отқан жалғыз жастанды алаң енді бұл жерде. Рукавинаға қарағанда сол жастанды. 12-ші ойыншы дейсіз. Е, 12-ші ойыншы. Сол кезде біз Киевтің Динамосын ұтуымыз мүмкін, анау Яблонец ұтуымыз мүмкін. Рен оғанға шы мәселен бәрін шешіп ап, бізге бір басқаша көзқараспен қарауы мүмкін. Міне, сол осы алаңдағы ұпайдың есебінен Яблоненцті сырт алаңда отырып кетіп, шығып кетуіміз әбден мүмкін. Бірақ негізгі шығатын екі команда енді түсінікті ғой, Рен мен Киевтің Динамосы. Амангелдаға сұхбатыңызға рахмет. Керемет осы ойын тактикасында жорамал жасап, біраз жіліктеп шақтық деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, бүгін сағат 23:00-де Қазспорт арнасы қосулы болсын. Елордалық командаға жанкүйер болайық. Рахмет, Абылай. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз шағын аңдатпадан соң.